мен дәл өмет. Бұл көрермендерді таң қалдыратын деректерге тола қызық екен бағдарламасы. Қызық екеннің қызығынан қапы қалмаңыздар. Алатау бөктеріндегі медеу әлемдегі ең биік мұз айдын екен. Ойыншылармен таныс болыңыздар. Біздің тұрақты топ башымыз сол қанатында отырған Жанболат Мырза мен белгілі тере жүргізуші Қазбек Қасым. Оң қанатта топ башысы Аман Тасыған және белгілі әнші Мырзахан Мырза. Ал енді ойын шартымен таныс болайық. Ойынға екі топ қатысады. Әр топ екі ойыншы және жанкүйерлерден құралған. Ойын барысында 12 сұрақ қойылады. Әр дұрыс жауапқа 10,000 теңге тігіледі. Ал егер ойыншылар сұраққа жауап бере алмаса, жанкүйерлерден көмек сұрайды. Бұл мүмкіндік бір ақ рет беріледі. 13-ші сұрақ екі топқа ортақ. Кімнің жеңіске жететінін дәл осы сұрақ анықтайды. Мінекей ойын ережесімен таныстық. Сонымен Жанболат Мырзаның жанкүйерлерінің саны 37. Аман Мырза. Не деген жанкүйерлер? Аман Мырза, сандар сиқырына сенесіз бе? Сенуге болады кезде. Сәттілік әкелетін сандар бар. Ендеше 40 жанкүйер. Әрине, тамаша. Бүгін сізге сәттілік тілейміз. Ал енді ұяшықтарды көрейікші. Қандай тақырыптар бар екен? Біле жүріңіз. Түркия тарихы, тапқыр философ, жүйрік қиял, ойлан тап, жаға жай, жасырын ұяшық, бір мезет, ала доп, саяхат, қазақтың қыздары, тәрбие құралы. Сонымен таңдау өздеріңізде. Бірінші кезекте, Рахман аға, менің қасымда бүгін Мырзаханның отырғандығын айта кетейін. Құрметті телекөрермендер, бүгінгі ойынның көркін қыздыратын ұлылардың ұрпағы, жігіттердің сұлтаны Мырзахан. Сондықтан да Мырзаханға барғаш емес. Аман Мырза, бүгінгі сайыста бір жеңетін адам сияқты сөйлеп отырсыз ғой. Сәл ғана сенімділік бар, өйткені қасымда білекті де жүректі азаматтар отырғаннан кейін кез келген нәрсеге батыл қадам жасау керек деп ойлаймын. Жақсы, таңдаңыз. Қазақта керемет мақал болған, асық ойнаған озады, доп ойнаған тозады, барлығынан да қой бағып құйрық жеген озат деген. Қазір ол мақал 180 градусқа бұрылған десек болады. Яғни асық ойнағандар азып кетуі мүмкін, доп ойнағандар озып кетуі мүмкін. Сондықтан да алғашқы ұяшық Мырзахан ала доп деп ойлап отыр. Жақсы, ала доп. Қазақстан футболының отаны қай қала? Аха. Семей, Алматы, Қарағанды. Ақылдасыңыздар. Қарағандыда. Негізі Қарағандыға келетін болсақ, Шахтер деген клуб бар. Шахтер тұңғыш Европа алаңдарында доп тепкен құрамалардың бірі, яғни Европа лигасында алғаш өнер көрсеткен. Ал Алматыға келетін болсақ, Алматының қайраты расында кеңес одағы кезінде талай жанкүйерлерді жылатқан, осы қазақ футболын өрге сүйреген команда десек болады. Дегенмен де футболдың отаны ол қазақ елінде әрине Семей. Өйткені кезінде сол Мұхтар Әуезовтердің өзі Семейде доп тепкен. Сондықтан да егер Мырзахан Мырза келіссеңіз, қазақ футболының отаны қай қала деген сұраққа мен Семей деп жауап беретін едім. Сіз не дейсіз? Семей. Мен келіспеймін. Сонымен біз бірінші сіздердің нұсқаларыңызды қабылдаймыз. Енді дұрыс жауабын көрейік. Футбол спортын сүймейтін халық жоқ шығар. Қазақ жерінде де футбол ойыны қарқында дамып, халықтың сүйікті спорт түріне айналды. Футбол тарихын зерттеуші Евгений Одиннің деректеріне сүйенсек, халықаралық додаларға алғаш рет қатысқан Ярыш атты қазақ командасы 1913 жылы Семей қаласында құрылған. Мінекей, құрметті көрермендер, ойын әдемі басталды. Аман Мырзаның қоржынында 10,000 теңге,
күлімдеп тұрған суретіңмен айналдым. Күлімдеген суретіңіз де жарасып тұр. Әрине, Аман Мырза, өте сіз дұрыс айттыңыз. Ұлы заңғар жазушымыз Мұхтар Әуезов Семей құрамасында ойнаған екен. Біз енді қашанда қонақ сыйлаған адамбыз, сондықтан да таңдайын өзім. Олай болса, мен айта қояйын. Маған мына үш сұрақ ұнап тұр да, оның ішінде не бар екен? Жасырын яшып. Жасырын яшып. Біз жұмбақ шешкенін жақсы көреміз. Антарктидада не жоқ? Уақыт белдеулері, телефон коды, үй. Өте қызық сұрақ екен. Антарктидада не жоқ дейді? Телефон коды бар шығар. Телефон бар ол жақта, телефон. Бәрі хабарласып жүр, солай емес пе? Енді Антарктида хабарласың бітті ғой. Сен код арқылы шығасың. Үйлер толып тұр менің ойымша Антарктидада. Енді ол жерде адамдар тұрмайды ма? Тұратын адамдар бар ғой. Менің ойымша уақыт белдеулері ол да бар негізі. Үшеуі де бар сияқты. Анан көтерек төртінші бар. Соның біреуі жоқ қой, жоқ. Біреуі жоқ, түсініп тұр міне. Соң не болуы мүмкін? Үй емес. Адам тұрмайды деп ойлайсың ба сонда? Антарктида шынымен де тұрмауы да мүмкін, өткенде. Антарктида ол мұз ғой, шатқал ғой. Уақыт белдеулерін құрметтеңіздер. Енді уақыт белдеулері ол бар міндетті түрде болады. Жамбат Мырза, топ басшы. Мүмкін шынымен де ол жерге ешкім хабарласа алмайтын шығар. Шынымен де өйткені бәрі рациямен сөйлеседі ғой, солай емес пе? Шынымен телефон коды жоқ. Мәмілеге келдік, екі. Екінші, яғни телефон коды. Телефон коды. Қабылдаймыз, енді дұрыс жауабын көрейік. Оңтүстік полярлық аймақтың орталығында орналасқан Антарктида түгелге жуық қалың мұз басқан құрлық. Бұл құрлықта жұмыс істейтін зерттеушілер өз елдерінің немесе құрал сайман тамақ жеткізетін мемлекеттің уақыт белдеуін пайдаланады. Себебі Антарктидада уақыт белдеуі мүлдем жоқ. Ал енді жалпы Антарктиданың телефон коды бар екен, ол бір екен. Бұдан кейін біліп жүресіздер, иә. Ал уақыт белдеулері жоқ. Тосқандар жоқ та ол жақта. Яшық. Мен қасымдағы мейманға деген құрметпен келесі таңдау ерікін мәкенге бергім келіп тұр. Қазақтың қыздары. Әдеп айна сұлулығы ғажаптым. Әдемі ғой әрбір қызы қазақтың дей келе. Біз қазақтың қыздары деп аталатын Яшықты таңдағымыз келеді. Ашайық. Кеш YouTube-ына қатысты мына деректердің қайсысы рас? Кеш YouTube-ның құрамы 13 рет өзгерді. Топтың алғашқы құрамында бір жігіт болды. Кеш YouTube-ның алғашқы продюсері Баян емес. Ал музыкаға жақын Мырзахан Мырза. Кеш YouTube-ына қатысты мына деректердің қайсысы рас па? Иә. Үшеуінің бірі шындық. Жігіт болмағандығы анық. Яғни екінші нұсқа автоматты түрде жауаптан шығарылады. Кеш YouTube-ның алғашқы продюсері Баян Мақсатқызы емес деген жауап. Қатысты мына деректердің қайсысы рас? Біріншісі, иә. 13 рет өзгерді. 13 рет өзгерді дегенге 13 рет адамға ауысты. Құрамы 1 2 3. Сонымен көмек керек болса біз де сұрағыңызды айтып береміз. Екінші нақты емес. Үшінші 13 рет өзгерді дейді. 13 рет өзгеруі мүмкін бе? Иә, өзгерді. Адам саны өзгерді ғой. Екі адам, үш адам бірден ауысып өтті. Солай саналады ма, жоқ бір өзгерген ба? Кеш тобының алғашқы продюсері Баян Мақсатқызы емес дегенге келіспей отырған себебіміз аталмыш топқа байланысты. Біз үлкен бағдарлама жасаған болатынбыз. Сол кезде Баян Мақсатқызы өз айтқан болатын, қалай құрылды, тарихы неге кешу деп аталды, және бұл жерде бір ғана шатастыру мақсатында қойылғаны болуы мүмкін Бағым Мақсатқызына байланысты. Алғашқы продюсер Бағым Мақсатқызы да болуы мүмкін. Нұсқа 3. Қабылдаймыз. Енді дұрыс жауабы. Кеш YouTube-ы ресми түрде 2006 жылы Баян Мақсатқызының жетекшілігімен құрылды. Әйтсе де тарихы 2004 жылы басталған Кеш YouTube триосының алғашқы продюсері Алуа Қонарова болған екен. Топтың ең алғашқы құрамында Анель Арынова, Зинрат Караева және Маржан Меңдібаева атты әншілер болған.
Бағым ханымға көп-көп рахмет. Алуа алғыс айтамыз. Себеп болды ма? Ал енді ең қызығы Алуа ханым бірнеше топты жалпы жарыққа шығарған азаматша ретінде белгілі. Ал енді кешью тобы 11 рет өзгерген екен. 11 иә? Естеріңізде болсын. Енді екі рет өзгерсе, ана сұрақ жауабы дұрыс болады. Сонымен Қазбек Қасым Жанболат Мырза. Біз енді өзіміз енді былай суға түсіп жаздыңын қапшағай деген сияқты жерлерге барған жақсы көреміз, сондықтан тәрбие құралы. Тәрбие құралы. Алматы хайуанаттар бағында маймылдарға арнайы тәрбие жұмыстарын жүргізу үшін не қолданылды? Сұлулыққа талпындыру үшін айна. Үйірде өмір сүруге баулу үшін теледидар. Тазалыққа үйрету үшін сыпыртқы. Алматы хайуанаттар бағына қаншалықты жиі барады екен мұқсатыр? Сіз үшін айна. Не қолданыңыз деп? Бұл дұрыс емес. Сұлулыққа талпындыру үшін айна. Өмір сүруге баулу үшін. Өмір сүруге баулу үшін теледидар. Қисынға келмейді ғой. Ал ақылдасыңыздар? Сыпыртқы дейді. Жоқ, сыпыртқы дұрыс сияқты. Негізі былай бәрі де келеді, иә? Бәрі де келеді. Бәрі де келеді. Бірақ та негізі мына айнаны не үшін қолданады? Айнаны әсіресе тотықұстарға. Былай, иә. Тотықұс өзі айнаға қарап сөйлесуді, иә. Бірақ сондай өзіне өзін жақсы көретін шығар енді тотықұс. Еңбекке баулу деген бар, иә? Ол сол кезде еңбек деген сөзі болғаннан кейін бірден теледидар емес, тағысындағы емес, енді сыпыртқы бірден еске түседі. Өйткені ол да еңбек қой. А теледидар көрген ол енді еңбек деп айта алмаспын. Маймылдарға арнайы тәрбие жұмыстарын жүргізу үшін. Ал енді жауабын айтайық. Еңбек деп тұрған жоқ та түсінбейсіз бе? Айна тәрбие береді деп айтамын. Қазеке көп ойланған сайын шатасасыздар. Жанболат. Екінші нұсқа. Екінші, яғни үйірде өмір сүруге баулу үшін теледидар. Сол ғой. Ал егер Жанболат мырза, сіз актерсіз, оны білеміз. Егер жауап дұрыс болса, сол маймыл жануарын көрсетіп бересіз бе? Дұрыс болса, көрсетіп беремін. Жақсы, онда қабылдаймыз. Дұрыс болмаса, аман көрсетеді. Онда дұрыс жауабы керек. Дұрыс болса, теледидар көріп отырған маймылды көрсетесіз. Көрейік бірінші. Алматы хайуанаттар бағында шимпанзе маймылдары адамдардың қамқорлығымен өседі. Оларда маймылдарға тән қызуқандылық пен озбырлық жоқ. Осы орайда 2015 жылы хайуанаттар бағының қызметкерлері маймылдарға теледидар көрсетуді бастады. Тәрбие жұмысының мақсаты маймылдарға көгілдір экран арқылы өз тұқымдастарының шынайы ортасы мен өмір сүру дағдысын көрсету. Рахман аға, маған қызық болып тұрғаны ана кісіні емес, мына кісіні көрген қызық болып тұр. Ал қане. Енді ол маймылдар біздер мен арангутан істейміз. Ай, басқа қайсына келеді. Браво! Өте жақсы. Ал Аман мырза, не дейсіздер? Жалпы бағанан бері ойланып тауып отырғандықтан біле жүргеніміз дұрыс болар. Екі жұмыртқаның шикісімен піскенін тез арада қалай анықтауға болады? Жұмыртқаларды салқын суға салу арқылы, таразының көмегімен жұмыртқаны айналдыру арқылы. Үшінші, жұмыртқаны айналдыру арқылы. Мысалы, піскен жұмыртқа мен шикі жұмыртқаны айландырғанның өзінде де екеуінен бір аса айырмашылықты байқай қоймайсыз. Себебі екеуі де домалақ десем ба? Сопақ. Сондықтан да салқын суға салған кезде піскен жұмыртқадан қателеспесем кішкентай жаңағы домалақ шарлар шығып жатады. Ауа шығады ғой. Көп шүкір. Сондықтан да біз бірінші жауапты дұрыс деп ойлаймыз. Не деген жауап? Ойнаңдар, отыңдар. Сонымен ойыншылар, Аман мырза, Жанболат мырза, олай болса бұның төрелігін айту үшін өздеріңіздің сүйікті кейіпкерлеріңіз Дәуір мырзаны шақырамыз. Сонымен әрқашанда жауаптың дұрысын тәжірибе жүзінде дәлелдеп беретін Дәуір мырза, кезек өзіңізде. Иә, расында да шикі жұмыртқа мен піскен жұмыртқаны қалай анықтауға болады? Яғни біздің жауабымыз жұмыртқаны айналдыру арқылы піскен және піспеген екенін білуге болады. Мысалға тәжірибеге көшсек, сізді шақырсам бола ма? Енді мырдеке, сіз жұмыртқа айландырып көріп пе? Мысалға міне, екі жұмыртқаның салмағы да, түрлері де бәрі бірдей. Біз оны былай түрмен анықтай алмаймыз, иә? Мысалға мына жұмыртқаны алып көрейік. Айналдырып көрейік. Баяу, баяу, иә? Сіз өтірік айландырып жатқан шығарсыз. Жоқ.
Баяу айналады. Мысалы, біреу мынау баяу айналды. Ал екіншісін көрейік. Кетті мынау. Сонымен? Көріңіз. Ал. Енді тексеріп көрейік. Піспеген бе, піскен бе? Міне мынау піскен жұмыртқа. Көрдіңіз ғой, а? Енді міне. Піспеген жұмыртқа. Соған қарағанда, бұл жерде енді қарапайым ғана физиканың заңында сақталған, міне піспеген жұмыртқаның ішінде сұйықтық болады. Және ол айналған кезде тартылыс күші жан жаққа тартады да баяу айналады. Ал піскен жұмыртқа тығыз болады. Сонымен қатар жұмыртқаның балғын немесе балғын еместігін оны суға салу арқылы білуге де болады екен. Иә. Өте дұрыс. Сонымен Жанболат Мырза, кезек өздеріңізде. Бидің ішінде төресі қамажай дейді ғой. Біздің жақсы үретіміз жағажай. Жағажай. Жүз алмайтын жануар. Піл, түйе, керік. Енді былай қарап отырсақ, піл жүзеді. Өйткені пілдің жүзіп жүрген бай көргем жалпы. Өйткені ол су шашады. Түйе осы сұрақ белгісі болып сосын керіктің де мен шыны керек жүзгенін көрмеппін. Өйткені керік барлық жерге бойлап кете беретін сияқты, бой ұзын ғой оның. Түйе түкіреді. Рас. Суға не қатысы бар оның? Мен негізі менің ойымша ол керік сияқты. Өйткені ол бойы ұзын, салмағы үлкен, ол жүзе алмайды деп ойлаймын да. Өйткені мен керікті суға батып тұрған көрген жоқпын мысалға. Мен 2007-те Африкада жүргенде бәрі. Мен ана түйе баққан кездері. Иә. Сонымен? Түйенің жүзгенін көргем деп. Керік. Келісесің ба? Керік. Келісем. Яғни үшінші нұсқа, керікті қабылдаймыз. Дұрыс жауап берейік. Жүзе алмайтын керік. Әр түрлі ортада тіршілік ететін жан-жануарлардың баршасы суда жүзуге де бейімделген. Құрлықты мекендейтін хайуанаттардың көбісі судан өткенде немесе суға кенет түсіп кеткенде жүзе біледі. Алайда мүлде жүзуді білмейтін жануар да бар. Ол шөлге бейім түйе малы. Аман Мырза, түйенің жүзгенін көрдіңіз ба? Сол айтам ау? Сол айтам, иә. Айтты ғой, түкіргенін көрдім, жүзгенін көрген жоқпын. Жоқ, бұл кісілер былай шатасты да негізі. Түйе, мысалы, дала кемесі деген атауы бар ғой. Қайсы сияқты? Иә, сол кеме деген сөзбен түйені шатастырды деп ойлаймын. Жарайды, алда әлі ұяшықтар көп. Енді ойналды. Кезек, Аман Мырза, өздеріңізді. Енді Мырзекең таңдасын. Мынау енді біз о бастан түркі тілдесіз ғой. Түркияның тарихы да келеді. Сондықтан ойлан тап. Еліктейді, еліктейді. Сыра және капучино сияқты көбікті сусындар не себепті оңайлықпен төгіле қоймайды? Жабысқақ болғандықтан, қою болғандықтан, көбік амортизатор қызметін атқарғандықтан. Қиналсаңыздар жангүйерлер бар. Амортизатор. Бірақ ол бір рет қана көмектесе алады көрермендер. Екінші жауабы дұрыс емес. Себебі сыра да, капучино да қою емес. Қою емес. Сұйық. Жабысқақ мәселесіне келетін болсақ, екеуі де қатты жабысқақ нәрселер емес. Қадымғы лақтырып, сода жабысып қалатын дүниелер емес. Сондықтан да бұл жерде қисынға келетіні, ақылға сиятыны дұрыс жауап деп ойлайтынымыз. Мырзеке? Көбік амортизатор қызметін атқарғандықтан. Қосыласыз ба? Амортизатор қызметін атқарғандықтан. Әрдайым қосылып отырған. Солай. Келісемін. Қабылдаймыз, енді дұрыс жауап берейік. Кеңес келте болмайды дейді, сондықтан да кеңесе отыра осыны қабылдайық. Кілегей қосылған кофе немесе сыра секілді сусындардың көбігі амортизаторлық, яғни жұмсартқыштық қызмет атқарады. Яғни көпіршіктер ыдыстың қабырғасына жанасқан кезде сұйықтықтың қозғалу энергиясын бәсеңдетіп, жылдамдықты баяулатады. Болат Мырза, мұның барлығы ақшаның буы ғой, ақшаның буы.
сонымен таңдаймыз. Қарсыластарың байып баратқанда көре алмайды екенсің. Көре алмайды екен, көре алмайды екен. Көре алмайды екен. Әріптің артын бағайын. Сонымен жүрек қиял дейді, бір мезет, бір мезетші. Ой, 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 тарихқа кетіп қалмаймыз ба? Бір мезет солай ма? Тарих деген атайды тұр ғой, Түркия тарихы. Бұл тарихқа кетіп қаламыз енді, ол белгілі. Бір мезет. Қастарын сәтке байланысты бір нәрсе болатын шығар. Әлде саяхатта? Сен саяхаттағанды жақсы көресің бе? Бір мезет. Бір мезет. Ашамыз. Қызық болды. 2003 жылдың 27 қыркүйегінде Қазақстанның түрлі аймағында тұратын 4 845 000 адам бір уақытта не істеді? Аэробикамен айналысты. Қара жорға биін биледі. Шәмшінің әндерін орындады. Аэробика ауылы. Ақылдасыңыздар. Қазақстанның түрлі аймағында. Иә. Да, қырғында бар жиналып қара жырға береді. 2003 жылет деп өзі. Аэробика, аэробика деп өзі естірді. 27 қыркүйегінде деп тұрайшы. Аэробикамен айналысқан негізінде деп. Жөн, мүмкін Шәмшінің әндерін орындаған шығар. Аэробика болмаса, бидің сәні келеме. Шәмшінің әндері. Енді. Жанболаттың жарқын дауысы қайда? А? Сөйтсеңші. Иә. Бірақ та флешмоб деген қазір мода. Жарқылдаған Жанболатты көрмей қалдық қой. Қара жолға неге емен қара жолға? Иә. Енді бұл енді ұлттық бейімді. Аэробикамен айналыс деп алайық десек, Қазақстанда дейді та. Біз енді әлемде десе айтуға болады. Қазақстанда аэробикамен екінің бірі айналыспайды. Айналыста көбінде қарын пайда болмайтын еді ғой. Қара жолға бейім билет дегенге де енді мен өз басым, мен өзім ойым келісе бермеймін. Ал Шәмшінің ән орындады деген осы қисынды кішкене, осы кішкене сұраққа, жауапқа келетін сияқты деп ойлаймын. Өз басым. Негізі, менің ойым енді. Осы Шәмшінің әнін әрбір қазақ біледі. Иә. Әрбір отырыста қандай ән айтамыз дегенде бірден бәрі Шәмшінің әндерін бастайды. Өзіңе ұрыстым, ойын бақыстым, жайнаған бөлде қорылым сен, жағада тұрдың сен. Бәрекелді. 4 845 000 адам осы әнді шырқаған, шырқады деп ойлайды. Олай отырмыз. Иә. Иә. Сіздердің ойларыңызша үшінші нұсқа қабылдаймыз. Енді дұрыс жауабын тыңдайық. Екі мың үшінші жылдың 27 қыркүйегінде Қазақстандағы бір ерекше оқиға Гиннес рекордтар кітабына енді. Бұл күні еліміздің әр түкпіріндегі 4 845 000 адам аэробикамен айналысқан болатын. Аэробика. Бұл енді ойын ғой. Ойын. Сонымен, Аман Мырза, бүгінгі шабысыңыз керемет. Бүгінгі шабысым қасымдағы серіктесіме байланысты. Солай ма? Сондықтан да жалпы өнер адамдары, шығармашыл адамдар қиялдағанды жақсы көреді ғой. Сондықтан да бір қиял әлеміне саяхат жасайық деген мақсатта жүйрік қиял деген ұяшықты таңдап, жүйрік қиял шығады деп ойланып отырмыз. Кеттік қиял әлеміне. Вафли қалыбы тавал қандай өнімдерді одан әрі дамытуға ықпал етті? Жейделерді, авто орындықтарын, спорттық аяқ киімдерді. А, түсікті. Жауабын білем, бірақ айта алмаймын. Оған уақыт керек. Аэробика ғой. Жейделерді дегенге бірінші нұсқаға келетін болсақ, яғни үстіге киетін жейделерді айтып тұр деп ойлаймын. Өйткені жейделер дегеннің екі мағынаны білдіретіндігін аңғаруымыз керек. Сондықтан да жейдеге вафли қалыбының ешқандай қатысы жоқ деп ойлаймын. Яғни бірінші жауап дұрыс емес. Ал авто орындықтар бұл келіп қалуы әбден мүмкін. Себебі мына отырған кезде астымызда және арқамызда жұмсақ орындық бетінде орналасқан арнайы жаңағы жабдық бар. Бұл мәселені ескеру керек. Ал спорттық аяқ киімдер дегенді де ескеруге болады. Себебі спорттық аяқ киімдердің табанында жаңағы амортизация
орналасқан. Яғни жүгірген сәтте немесе спорт жаттығуларын жасаған сәтте секіріп өзіңді жеңіл сезіну мақсатында. Сондықтан да осы екі нұсқаның бірін таңдауымыз қажет. Мырзеке, не дейсіз? Иә. Мырзеке, қайсы жақындау? Маған спорт аяқ киімі. Енді айтқан жігіттерге қосамыз. Мырзекең мен екеуіміздің интуициямыз бір жерден шығып тұрған сияқты, спорттық аяқ киімдерді деген табанында бар. Яғни нұсқаны таңдаймыз. Үшінші нұсқаны, өйткені сіздерге көмектескен Жанболаттың өзі аэробика деп айтып қалды. Иә. Көрейік, қаншалықты бас екен. Рахмет. Көрейік. Бірде таңғы ас ішіп отырған белгілі кәсіпкер Билл Бауэрманның вафли пісіретін қалыпқа көзі түсіп кетеді. Бұл шамамен 1970 жыл болатын. Вафель қалыбының пішіні Биллді осыған ұқсас қалыппен резеңке құюға шабыттандырды. Осылайша табаны вафель қалыбына ұқсайтын бодырлы, тайғанамайтын кроссовкалар пайда болған. Осы жолы өзімен ішіне керек тарих жақсы оқығам, саяхат таңдайым. Саяхат! Мароккодағы Шеф-Шауэн қаласының қандай ерекшелігі бар? Білмейм, басқасы. Келесі бізді. Үйлері жер астына салынған, жер сілкінісіне төтеп берген жалғыз қала, қаладағы үйлер көгілдір және көк түсті болып келеді. Ал Мароккоға саяхат жасағандарыңыз бар ма араларыңызда? Мен сол жақтан шықпаймын ғой негізі. Мен Мароккоға бармадым, бірақ Өскеменге барып келгем. Қаладағы үйлер қордайғашы көгілдір және көк. Үйлері жер астына салынған деген нұсқа. Аман мырза, екеуінің түрлері ұбытыда отырған студент сияқты. Сол сияқты. Мароккода. Түсінуге болады енді. Өмірдің барлық сәтсіздіктері бақытсыздық емес қой. Марокконың ішінде жер астында, Қытайда салынған жер астында бар сондай үйлер. Өзіңізге төтеп беретін жалғыз қала, берген жалғыз қала дейді. Мароккода қай жыл? Мен мысалы бұл жерден де логиканы қосу керек. Арменияда жер сілкінісі болды. Құрметті ойыншылар, Япония, Қытайда болды. Болды. Индонезияда болды. Мароккода жер сілкінісі, Шеф-Шауэн қаласында. Жәке, түйсігіңіз не дейді? Түйсігіңіз не дейді? Қазір, қазір. Көгілдір және көк түсті болды. Сол қасиетін пайдаланған шығар деймін бе? Марокко. Үйлер жер астында. Көгілдір, көк. Көгілдір, көк. Үйлер жер астында салынған деген. Сонымен Жанболат мырза. Салынған деген ол Қытайда бар. Қиналсаңыздар, біздің жанкүйерлер бар екенін ұмытпаңыздар. Ұтылып бара жатырмыз. Сол сөйтіп сұрай сонымен. Ал сұрақ көрейік. Иә, жанкүйерлер. Білетіндеріңді айтыңыздаршы, өтінішті. Жақсы, өзіңізді таныстырыңыз. Қай қаладан, аты жөніңіз? Аты жөнім Ағылман Айсан, Ақтөбе қаласының тумасымын. Бұл сұрақтың жауабы, үшінші жауап, қаладағы үйлер көгілдір және көк түсті болып келеді. Неге? Оны қайдан білдіңіз? Біз осы жақта отырған көрермендер болып, солай шештік. Жақсы. Барлығыңыздар Мароккодансыздар. Мароккода болдыңыз ба? Сонымен. Онда жаңа бір Аманның жақсы бір сөзі бар. Өз обалдарың өзіңе дейтін ше. Өздеріңіз айтасыздар, өздеріңіз кінәлі боласыздар. Үшінші нұсқа қабылдаймыз, дұрыс жауабын көрейік. Дұрыс болса жүгіріп кетемін былай ғой. Португалияның Агеда қаласы әдемі шатырларымен ерекшеленсе, Италияның Альберабелла шаһары үш бұрышты тройли үйлермен даңқты. Ал Марокконың Шеф-Шауэн қаласы биіктен тапқыр ертегі әлеміндей көрінеді. Себебі шаһардағы үйлер көгілдір және көк түсті. Қала өзінің аспан түсті ажарын 1930 жылдан бері сақтап келеді. Мінекей, осындай сәтте жанкүйерлердің отырған әрқашан да мен айтуым керек қойкөрермендер мықты екен. Сіз жүгіремін дедіңіз ғой. Ау, жүгіремін дедіңіз ғой. Тамаша. Мінекей, Жанболатқа жан бітті. Қандай керемет. Енді кезек әрине Аман мырза өздеріңізде. Так, бізде екі ақ нұсқа қалды таңдауға. Түркия тарихы және тапқыр философ. Екеуін бірдей таңдаймыз. Сондықтан да біз философтарды Жанболатқа қалдырайық. Өйткені кішкене жақындау ғой. Сондықтан да қазақ елінің тәуелсіздігін алғаш мойындаған түрік елінің тарихына саяхат жасап көрейік. Түркия тарихы.
1963 жылы Каппадокия таулы аймағынан не табылды? Деринкуя атты жер астындағы ежелгі қала, белсенді жанартау магмасы, сусын ішуге арналған әлемдегі ең ескі бөтелкесі бар шахта. Ал ойланыңыздар. 1963, яғни 20-шы ғасыр. Таулы аймақ. Бұтатайлақ. Мысалы, ежелгі қаланы 20-шы ғасырға дейін таппай қалуы мүмкін емес тарих ғалымдарының. Бірақ мүмкін де. Қасыңызда Мырзахан Мырза отырған ұмытпаңыз. Мырзеке, өзіңізбен өзіңіз сөйлесіп отырған. Белсенді жанартау магмасы. Оған оқысы қосылам екен. Жақ дейді. Жанартау магмасы. Не табылды? Яғни біреулер тапқан болып тұр ғой, ғалымдар іздеп. Белсенді жанартау магмасын тапқан адам... Бөтелке. Не бөтелке екен? Сусын шуға арналған әлемдегі ең ескі бөтелке. Ішінде донердің рецепті бар дейді. Шақта. Сонымен жанкүйерлерге жүгінеміз бе жоқ әлде? Жанкүйерлерін сұрайық бізде. Жанкүйерлердің мүмкіндігін оңтайлы пайдалануымыз керек деп ойлаймын. Сондықтан да мына жерде біршама азаматтар мен азаматшалар отыр. Сол азаматтар мен азаматшалардың мүмкіндігін пайдалана отыра біз жанкүйерлерге қаратай кезекті ұсынсақ. Ол кім екен? Сәлеметсіздер ме? Қалдарыңыз қалай? Жанкүйерлік танытып жатқандарыңызға рахмет. Көзілдірік таққан қыздан дұрыс жауап бар деп үміттенеміз, себебі көп оққаны көзінен көрініп тұр. Аты жөніңіз қайдан келдіңіз? Мен аты жөнім Дәулетова Зарина Медебаевна, Ақтөбе облысынан боам. Қай жоғары оқу орнында оқып жатырсыз? Қазақ мемлекеттік қыздар педагогикалық университеті. Тарихты қалай оқыдыңыз? Беске. Беске, оны да тыңдаймыз. 1963 жылы Каппадокия таулы аймағынан 18 қабатты жер астында қала табылды. Не болды? Оны білесіз? Иә, білем. Не дейсіз, Аман Мырза? Аман Мырза? Түсінікті, бірінші кезекте... Өз обалдарың өзіге дейін деп отырсың ау! Бірінші кезекте бізде ұпай санына байланысты бұл сұраққа дұрыс жауап берсек те, дұрыс жауап бермесек те жоғалтатынымыз аз. Қорқыныш жоқ. Қорқыныш жоқ. Ұтатынымыз аз, сенімдіміз. Иә, өйткені қарсылас та бізде пенде, қарсыласқа қарағанда бізде 40 мың теңге деген сияқты. Сондықтан да жанкүйерлердің жанайқайын біз тыңдауымыз керек. Кез келген топ басшысы өзінің жанкүйерлерімен санасу керек деп ойлаймын. Бұл демократиялық дұрыс қағида, сондықтан да мен сіздің пікіріңізбен толыққанды келісемін. Бұл тапқан ақшаны қалдай бөлісу дейді. Иә. Сонымен қабылдаймыз ғой. Қабылдаймыз. Жақсы, бірінші нұсқа. ЮНЕСКО-ның бүкіләлемдік мәдени мұрасына енген әйгілі Герем қаласының маңынан 1963 жылы жер астындағы бірнеше сатылы мыңжылдық қала табылды. 60 метр тереңдікте орналасқан Деринкую атты ежелгі қала ұзын туннельдер мен дәліздерден, шағын бөлмелер мен үлкен құжыралардан тұрады. Болжам бойынша бұл жер астындағы қалада түрлі шапқыншылық кездерінде 20 мыңға дейін адам жасырынып өмір сүрген. Аман Мырза, Деринкую деген ата ол терең құдық деген мағынаны білдіреді екен. Бәрекелді. Рахмет. Сіздің көзіңізден өмір алма кезек деген жазуды оқып тұрмын да? Әлбетте. Сол ма? Ал енді... Жанболат Мырза бірақ ұяшыққана қалды. Жағажай таңдаймыз. Тапқыр философ қой. Жас философ Иммануил Кант оқуға ақша табу үшін не істеді? Бильярдтан жарыстарға қатысты. Мейрамханада пианино ойнады. Парфюмердің көмекшісі болды. Жанкүйерлердің мүмкіндігін пайдаланып қойды, Рахман аға. Ескересіз ғой? Жауаптарды талқылап отырмыз. Енді Қасекең айтады, бильярдтан жарыстарға қатысты дейді де, ол кезде енді бильярдтан бильярд болған жоқ дейді. Болған жоқ. Иә, Қасекең айтады. Болған жоқ дейді. Мейрамханада пианино ойнады дейді. Енді жаңа аэробикадан кейін бар ғой, мен таң қалмаймын бұл нәрсеге. Сіз түңілдіңіз ба? Әрине күлдім. Парфюмердің көмекшісі болды дейді. Үшінші нұсқа ма? Енді сол парфюмердің көмекшісі болған шығар. Өткені ана парфюмер деген бір фильмді көргенмін, сонда көмекшісі жүгіріп жүретін мүмкін сол шығар деп. Яғни үшінші нұсқа ғой, ә? Сонымен нұсқа қайсысы?
Қазбек мырза? Өз обалың өзіңе деп маған қарап жібердің ғой. Иә. Мейрамханада өлең айту мүмкін емес сияқты, бірақ та даусы бар болса ол айтуы да мүмкін. Парфюмердің көмекшісі тисе дегенге. Ана айтпаған, пианино ойнаған болса. Болады ау деймін, иә. Сонымен қайсы? Парфюмердің көмекшісі. Үшінші нұсқа қабылдаймыз. Енді дұрыс жауабы. Иммануил Кант 1724-1804 жылдар аралығында өмір сүрген атақты философ. Ол әлемге таза зердегесінің еңбегімен танылған. Студент кезінде Кант картаны өте жақсы ойнаған екен. Алайда оқуға қажетті қаржыны ол бильярд турнирлеріне қатысу арқылы тапқан көрінеді. Сонымен шешуші кезеңге келіп жеттік. Ол, яғни 13-ші сұрақ. Әзірге жиған ұпайларыңыз, ақшаларыңыз, Жанболат мырза 20 мың теңге, сіздерде 50 мың теңге. Он үшінші сұрақ екі топқа ортақ. Сұраққа жауап бермес бұрын бәстігейік. Тіккен бәстеріңіз сомаларыңыздан асып кетпеу тиіс. Рахман аға. Ал 13-ші сұрақтың тақырыбы әдебиет. Кім қаншалықты біледі, соған байланысты бәстігеді. Түсінікті. Бәстігеміз 2860 теңге тігейді. Сонымен бәстігілді ма? Тігілді. Аямадық, бетіне қарамадық ақша. Иә, ал енді ақша екен демедік. Сұрақты тыңдайық. 2014 жылы Қазақстанда ең көп сатылған шетел әдебиетінің туындысы. Жұлдыздар кінәлі Джон Гриндікі, Инферно Дэн Браундікі, Сенімен кездескенге дейін Джорджо Мойс. 20 секунд уақыттарыңыз кетті. Студияда тыныштық. Студияда тыныштық. Сонымен уақыт өтті. Да, түсініп тұрмын ғой. Да? Уақыт өтті. Нұсқаларыңызды таңдаңыздар. Бір біздікі. Жанболат мырза? Иә. Екі жақта таңдадыңыздар ғой. Таңдадық, таңдадық. Енді қанша ақша бәстіккендеріңізді көрейік. Жанболат мырза 5000 теңге. Ама мырза қараңыз 9000 теңге. Ал енді қарапайым таңдағандарыңызды көрейік. Екі жақта бірінші нұсқа. Жанболат мырза неге? Өйткені бұл жұлдыздар кінәлі киносында көрдік. Бұл шынымен белең алды біраз жерге дейін. Танымалдылық болып кітаптар шығып әлеуметтік желіде де осы кітапты оқыңдар деген жарнамалар көп болды. Қалған екеуін мен қатты естімеппін шыны керек. Жақсы. Амамырза неге? Аталмыш жазушылардың үшеуі де өте атақты даңқты жазушылар. Қазіргі таңдағы қарымды жазушылар десек болады. Бірақ дегенмен де жаңағы Жанболаттың сөзінен шығады. Аталмыш кітап осы жылдар аралығында, яғни соңғы жылдары елімізде кең таралды деп ойлаймын. Жақсы, ал енді шешуші сәт. Дұрыс жауаптың нұсқасын бірге көрейік. Ойын нәтижесінде Жанболат мырза, сіз ақшаларыңыздың барлығын тіксеңізде жете алмас едіңіз, өйткені сізде 25 мың теңге 30, ал Амантасыған мырзаның тобы 59 мың теңге 30-қа шықты. Яғни 40 жанкүйер мен екеулеріңізді қосқанда 42, оны қылдай қып бөлгенде 1404 теңге екен. Жеңістеріңіз құтты болсын. Осымен біздің бүгінгі бағдарлама аяқталды. Қызықты сәттеріңіз көп болсын.
құттықтаймын. Айтты ғой, бүгін бірге. Тамаша.